Түркістандағы мүмкіндігі шектеулі азаматтардан құралған волейболшылар мен Ясты Түркістан футбол клубының ойыншылары еліміздегі талабы биік жас спортшылардың қатарына қосылды. Ендігі кезекте жетістікті арттыру үшін оларға қолдау қажет дейді Түркістан қаласының құрметті азаматы Нәлібай Дәрібаев. Қала халқы мен жастарды салауатты өмірге баулып, шәкірттерді шыңдап жүрген спорт жанашырларының алға қойған мақсаты қандай? Арна тілшісі Жомарт Бегімбет тарқатады. Араға 12 жыл салып қайта жаңғырған Ясы Түркістан клубында теңбіл доптың тарландары қалыптасып келеді. Облыстың орталығын айналған шақарда жасыл алаңға жігерлі жастарды жинауға мүмкіндік туды. Бүгінде футбол клубының ойыншылары демеушілік жасап, қолдау білдірген азаматтарға ерекше алғыстарын білдіреді. Қала әкімі бастамасымен және кәсіпкерлердің бастамасымен осы Ясы клубы ашылып, біз сияқты жергілікті жастарға үлкен мүмкіндік туып жатыр. Бұған дейін біз профессионалды футбол ойнамайтын едік. Осы Ясы клубы ашылғалы бері профессионалды айналысып, екінші лигада ойнап жатырмыз қазір. Біз сияқты жастарға үлкен футболға үлкен жол ашылды. Осы клуб арқылы үлкен клубтарға жол ашылды. Бізге осылай біз салауатты өмір салтын ұстап жүргенімізге өте қуаныштымыз. Ясы клубына атсалысып жүрген азаматтардың барлығына рахмет. Біз сияқты жастарға қолдау көрсетіп отқанына. Біз енді Түркістан намысын қорғаймыз деп ойлаймыз. Ясы Түркістан командасының бас бапкері Шайзидин Камал Кенжебаев өте білікті маман. Бізде осы жастарға мүмкіншілік беріп жатыр. Жастарға, Түркістан жастарына. Біріншіден Нәлібай ағамызға рахмет. Осындай команда екінші лигада жастарға мүмкіндік беріп жатқанына. Жергілікті қала әкіміне рахмет, Рашид Аюповқа. Осындай команда бөліп. Осы уақытқа шейін бізде жас балалар болған, жақсы білікті. Ешқайда баратын жер таппай, бәрі далада қалды. Осы 2021 жылдан бастап Ясы Түркістан командасы жарыққа көргеннен бастап жас келешек ұрпақтарға жақсы мүмкіндік болып жатыр. Барлықтарына алғысымыз шексіз. Нәлібай ағамызға тағы да рахмет. Осы команданы алып жүргеніне, жеке кәсіпкерлердің атына рахмет. Осындай команда ұстап жатқанына. Сондай-ақ алдағы уақытта бұқаралық спортты дамытып, үздіктерді тәрбиелеу мақсатында клуб директоры бірқатар ұсыныстарын да жеткізді. Мысалы, Октябрь Жарылқапов стадионын тиімді пайдалану үшін командалық спорт түрлерін арттырып, жас спортшыларға демеу болу қажет. Сонымен қатар Түркістан Кентау қаласында 10-нан аса футбол секциялары жұмыс жасайды. Ол жақтағы шәкірттер оқуын аяқтаған соң тәжірибесін одан әрі шыңдайтын, ойнайтын команда болуы тиіс. Солардың арасынан талантты жастарды іріктеп, облыс орталығындағы Ясы Түркістан футбол құрамасына тарту маңызды. Бұл бағытта облыстық спорт басқармасы тарапынан қаржылай қолдау болған абзал. Мұндай қадамдар үздік жастарға мүмкіндік беріп, нөмір бірінші спортты дамытуға сеп болады дейді құрама құрылтайшысы Нәлібай Дәрібаев. Түркістан облысының футбол федерациясына Хахим Дүйсешұлының тағайындалуына байланысты жаппай облыс көлемінде футбол қарқынды дамуда. Жасөспірімдеріміз бұрын жарыстарға бара алмай жүретін, федерацияның жұмысының арқасында және де спорт басқармасының жұмысының арқасында жас өспірімдер жарыстарға барып орындар алып, бірінші, екінші, үшінші орынды алып келіп жатыр. Бұның өзі үлкен жетістік деп ойлаймын. Екінші, біз мынау Түркістан қаласында Ясы Түркістан футболы құрдық. Бұрын 12 жылдан бері Түркістан үлкен футболды көрмеген, шүлдеп қалған. Қазір халық сол ағыл-тегіл тұрғанмен осы Ясы Түркістанға келуде. Кез келген нәрсе халық үшін істеледі, соған қарап қаржы да бөлу керек сияқты. Мынау енді облыстағы үлкен қызмет иелеріне айтарымыз, жастарды тәрбиелеу үшін жасынан бесігін түзе деп жатады ғой. Соны спортқа, мәдениетке, ғылымға жастарды баулу біздің міндетіміз деп ойлаймын. Соған қаржыны аямау керек. Бір облыстың өзінде 5-6 команда екінші, бірінші лигада, жоғарғы лигада ойнау басқа облыстарда жоқ. Бізде сол қарқынды дамуының арқасында осындай жетістіктерге жетіп жатырмыз. Оған мынау біздің Ясы Түркістан футбол клубының ашуына бұрынғы әкіміміз Рашид Абатұлы Аюптың да үлесі бар. Мына қазір келіп жатқан әкімнің де үлкен үлесі бар. Ол да жаңағы келе сала осы жастарға қолдау көрсету мақсатында стадионды жөндеуге күш салуда. Және де осы спорт мәдениет дамуға өз жоспарын жасауда. Құрамбаев Әбілхан деген кәсіпкер үлкен көмегін тигізіп, Төрежан Ерболат деген жігіт көмегін тигізіп жатыр. Және де Оспан Ермахан деген жігіт көмегін тигізіп жатыр. Солардың арқасында сыртқы ойындарға барып келіп жатырмыз. Және де мынау футбол федерациясы біздің пісіртес өткізуімізге де өзінің көмегін тигізіп жатыр.
осыларды айтпай кетпеуге болмайды. Егер олар бізге көмектескен деген жағдайда, демеушілік жасамаған жағдайда, біз бұндай жетістіктерге жетеміз едік. Қазақстан жүргізген екінші лигасы арасында, және бірінші жоғары лигалар арасында, қазір ойыншылардың алмасуына 29-на дейін мүмкіндік берді бірінен. Бір ай мүмкіндік. Соған біз қазір бұны көздеріңіз көріп отырсыздар. Жан-жақтан жағы жас ойыншыларды шақырудамыз. Ол Ақтөбеден келіп жатыр, Алматыдан келіп жатыр, Шымкент қаласынан келіп жатыр. Соларды бүгін оқу-жаттығу жиында көріп жатырмыз. Соның ішінен іріктеп аламыз. Бірақ негізінен 80% өзі Түркістан қаласының жастары ойнап жатқан. Енді біздің мақсат қойып отырмыз. Бірінші лигаға шығу үшін, екінші жағы айналымда жоғары жетістікке жету үшін командаға жағы дұрыстау ойыншыларды іріктеп алу мақсатында жұмыс істеп жасап жатырмыз. Жетістік пен жеңістің туын желбіреткен Түркістандағы мүмкіндік шектеулі азаматтардың волейбол командасы да еліміздегі майталмандар қатарында. Бір рет тұрып ойнаудан 10 рет еліміздің күміс жүлдегері, бір рет Қазақстан чемпион атанып, 11 жігіт республикалық дәрежедегі спорт мастері атанған. Ал 3 спортшы Қазақстанның ұлттық құрамасына шақырту алыпты. Сондай-ақ Европа командалары қатысқан халықаралық біріншілікте қола жүлдегер атанған волейбол командасы алдағы маңызды жарысқа дайындық үстінде. Жақын арада Түркістан мүмкіндік шектеулі азаматтар спорт клубымыз Түркістан қаласында. Біз облыстан жағы осы мүмкіндік шектеулідегі мектеп ашылған. Соны пайдаланып, облыс спорт басқармасының көмегімен Ақтауға тұңғыш рет біз жағажай волейболына қатысып қайтты. Балалар бұрын оны құмда, неде, пляжда ойнап көрмеген. Екінші орын алып келу біз үшін сенсация. Енді міне жақын арада Ақтөбеде тағы да Қазақстан біріншілігі өтеді биылғы. Соған біз чемпион боламыз деген үміттеміз. Соған жаттығу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Құда қаласа, сол облыс спорт басқармасы көмегімен соған барып қайтып, үлкен жүлдемен ораламыз деген ойдамыз. Бұның өзі де біз үшін үлкен жетістік деп ойлаймын. Азғантай ғана қаржы бөлінген, жағы барып келуіне ғана соның өзінде сондай үлкен жетістіктерге жетіп отырмыз. Егер де біз оларды дайындықтар өткізіп, оқу жаттығуын өткізіп, оған қаржы қаралатын болса, біздің команда Қазақстан Республикасының чемпионы болып, және де дүниежүзілік, болмаса әлемдік, еуропалық, азиялық жарыстарға қатысып, жүлдегер болып келуіне болатын еді, егер де соған қаржы қаралып, біз жағдайын жасасақ. Мына өзі Ақтауда жағдай жасап қойған. Сондықтан барлық уақытта ақтаулықтар бірінші орын алады. Оған жаңағы жағажай волейболы дамыған, ол жақта барлық мүмкіндік шектеулі азаматтарға жағдай жасап қойған. Ал бізде сол бүкіл Қазақстан бойынша барып келуімізге ғана ақша бергеннің өзінде біз 11 жылдан бері сол үздіктер қатарындамыз. Бұл да болса мүмкіндік шектеулі азаматтардың спортқа деген талпынысы жаңағы өздерінің еңбектерінің ағысы малайтердің арқасында жетіп жатыр деп ойлаймын. Келешекте біз енді басқа да жастарды, басқа аудандардың жастарды тартып жатырмыз. Олардың енді өмірге деген құштарлығын көрсеңіз, өзіңізде жаңағы сол жігіттерге көмектесіп қол ұшын бергіңіз келіп кетеді. Олар да сол біздің сенімімізді ақтап, барлықта биіктен көрініп жатыр. Түркістандық спортшыларға қашанда қолдау білдіретін облыстың құрметті азаматы Рахым Тәңірбергеновтің орны ерек. Ел ағасы елдің жанашыры ретінде жасөспірімдердің жарысқа баруына демеушілік жасап келеді. Расында қолдау болса, жас спортшылардың деңгейі мен дәрежесі биік болары сөзсіз. Қазірдің өзінде жетістіктен кенде қалмайтын командалардың болашақта талай белестерді бағындырарына сенім мол. Спорт жанашыры Нәлібай Үсенұлының басты мақсаты да бардың қадіріне жетіп, жастарға жігер сыйлайтын саланы дамыту болып отыр. Жомарт Бегімбет, Нұрберік Тұрғын, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.